dostlar. Bugün ulu mereke. Ulu Otan Soğuşu'nun ayaqtalğanına 75 yıl tolıp atır. Bu 20-ci ғасырдағы қан төгіс қиын соғыс болды. Совет халқы біздің үлкен буынымыз, ағапаларымыз майданға қатысып, Қазақстаннан 1 миллион 370 мың адам соғысқа қатысып, бізге жеңіс әкелді. Олардың ішінде бізде 11 мың адам одан астам орден медальмен наградталып, 500 қазақстандықтар Совет халқының батыры атағын алды. Ал соның ішінде 4-еуі осы атаққа 2 рет ие болды. Сол ие болған адамдардың ішінде иесі ұмытылмайтын халықтың тарихында қалатын Талғат Бигелдинов ағамыз болды. Ал бүгін Алматы қаласында 200-ге саған, Медеудан да 31 аға апаларымыз бар майданға қатысқан. Бұлардың жасы 95-тің үстіне шықты үлкейді. Менің бірінші тілегім, дендерің сау болсын. Әлде де сізге қуат беріліп, жеңістің 85 жылдығын қарсалауға дайындалыңыздар. Бізді жеңісті тек қана майдан емес, тылда еңбек істеген ортауын адамдары. Қазір олар да 90-ға келіп отыр. Біздің Қазақстанда 10 емес, 100-деген завод анау батыстан келіп орналасып, қару-жарақ жасап, әскерді қамтамасыз етті. Ауылда еңбек жасаған адамдар болды. Продовольствие дейміз, соны қамтамасыз етіп, жеңіске үлес қосты. Менің тілегім бұларға, сіздерге де мыңда бір рахмет, мерекелерің құтты болсын. Баршаңызды ұлы жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Бейбітшілік мәңгі жасап, аспанымыз ашық болсын. Біздің осындай тыныш заманда өмір сүруімізге себепкер болған батырларға, қолда еңбек еткен ардагерлерге шын алғыс айтып, басымызды иеміз. Жеңіс күні құтты болсын. Великий подвиг ваш мы не забудем. Примите низкий-низкий от души поклон. И внукам своим говорить мы будем о том, что для них сделано давно. Спасибо за мирное небо над нами, за то, что живем в родной стороне. Много искреннее лета желаем, здоровья покрепче и счастья в судьбе. От всей души хочу поздравить вас с Днем Великой Победы. В этот знаменательный для всех день хочу пожелать вам добра, мира, благополучия в доме, а также успехов в начинаниях. Еще раз с праздником! Victory Day – it's a great patriotic holiday, which is usually called a day with tears in your eyes. Every year, fewer and fewer veterans of the great patriotic war among us. But the memory of their exploits in those terrible years will never be erased. Let the salute of the great victory fill the hearts with pride and joy for the war heroes who defended their native land.